Әлімбек 15 жыл отасқан әйелімен заң жүзінде ажырасып, өзінен 10 жас кіші жас қызға үйленді. Кәдімгідей құда түсіп, қыздың ата-анасының рұқсатын алып, кішігірім тойды үйінде жасады. Әлімбектің бала кезінен досы Еркін екінші рет үйлену тойының басы қасында жүрді. Қыздың ата-анасымен сөйлесу рәсімінде, құдалығында ұзатылған қызды алып шығуға сөзінің икемі бар болғандықтан, Еркінді Әлімбек зор өтінішпен қасынан тастамады. Алайда Еркіннің әйелі Кәмшатқа күйеуінің той қамындағы әрлі-бері жүрдісі мүлде ұнамады. Әлімбектің жас қызға үйленуіне қарадай тырысып, екі сөзінің бірінде Еркінді қағытып сөйлейтінді шығарды. Немене, сен кірген шыққан сайын айнаға қарағыштап, үсті басыңда әйтеуір әтір сүйіп, өзің үйленетін сияқты қуанышты болып жүрсің. Үйдің жұмысын ұмыттың, баланың сабағын қарауға да уақытың болмайды. Мүмкін, сенің де екінші рет жас қызға үйленуге көңілің кетіп жүрген шығар, деді Еркінге бір күні Кәмшат. Әй Кәмке, сенде ақыл бар ма десем, түкте ақылың жоқ екен ғой. Біздің ғой ұл-қызымыз бар, ұрпағымыз өсіп келеді. Әлімбекке мұндай бақыт бұйырмаған соң, амалсыздан екеуі ажырасып отырған жоқ па? Сәуле деген қандай әйел әйтпесе, сирек кездеседі мұндай мықты әйел. Қанша сүйсем де осылай істеуге тиістімін. Екеумізде ортақ бала болмады. Кінә сенде емес, мен жақтан болып отыр. Білдей ер азамат, өзіңді ұрпақсыз қалай қалдырамын. Қысқасы, бақытты ете алмадым. Қазір өкінбегенмен, кейін өкініп қалмас үшін басқа қызға үйленіп, бақытты болуым керек. Саған жақсы әйел болатын жақсы қызды өзім тауып та қойдым. Сөз жоқ, Құдай қаласа ұрпақты боласыңдар деп, 12-де бір гүлі ашылмаған жамағайын сіңлісі болып келетін Күлшираны өзі таныстырып, оған қызды көндіріп, содан соң заңды ажырасуға сотқа өзі арыз берген жоқ па? Бұған Әлімбекті көндіру де оңай болған жоқ. Сен ғой, маған сөйтпес едің. Сәуленің ер азаматтан жоғары адамгершілігі, Әлімбекті шын сүюі осыдан көрінеді. Қазіргі әйелдер, соның ішінде сенде барсың, күйеуіне әйел алып бермек түгілі, үйттің-бүйттің қарадай қызғанып отырады. Ата-бабаларымыз да небір текті әйелдер болған ғой. Содан келіп, бүгінгідей ұрпақтар жалғасқан. Әлімбекке тілектес болайық қайта. Біз сияқты ұлғыз сүйсін. Оның қасында мен жүрмегенде кім жүреді? Неменесіне тырысасың сен? Болды, қысқарт, қызғаныштың да орны болады, деді сөзді бір кескеннен. Дүниеде екі қызғаншақ адам болса, оның бірі Кәмшат болатын. Осы Еркін жақсы біледі. Соған қарамастан Еркін әйелін өте жақсы көреді. Ыңғайы келсе, әйелін қызғандыратын жайттардан бойын аулақ ұстайды. Отбасының арыл-жырылы болғанын қаламайтын. Бір демалыс күні Кәмшат жұмысындағы келіншектің туған күні болатынын, ал өзі кештеу келетінін ескертіп, сол шараға кетті. Үйде үлкен ұл 11-ші сынып оқитын Мұрат, 8-ші сынып оқитын қызы Жанатпен қалған. Еркін теледидарға қарай-қарай шаршап, диванда басын қойып, енді қисая берген еді, үстел үстіндегі мобильді телефон шылдыр ете қалды. Көтерсе досы Әлімбек. Қайдасыңдар? Үйдесіңдер ме? Біз Күлшира екеуміз демалыс болған соң өзен жағалауына таза ауаға қыдырып шыққанбыз. Сендердің үйлерінің қасынан жүрдік. Еркіндерге барып бір-екі кесе шай ішейік. Олар одан кейін бізбен қыдыруға шықса алып шығайық деп, мен телефон соғып тұрмын ғой. Іші пысыңқырап отырған Еркін қуанып кетті. Келіңдер, дұрыс болды, үйдеміз, дей салды, тәлпіштеп түгел айтпай-ақ қояйын дегенмен. Өзі дереу үстелге дастархан жайып шай әзірлеуге кірісті. Қызы Жанатқа да тапсырма беріп жатты. Ұлын бар, тез қонақ келе жатыр, ана дүкеннен шайға торт алып кел, деп жұмсады. Сөйтсіз, Кәмшатсыз-ақ мұздатқыштан оны-мұны алып, салқындатылған етті турап, үйдегі бармен дастархан үстін 15 минут өтпей жайнатып тастады. Кеш жарық, шақыртусыз қонақ болып келіп қалдық. Айып етпеңдер енді, өзімсініп келдік, деп Әлімбек жаңа келіншегі Күлширамен кіріп келді.
Келгендерің дұрыс болды. Жалғыз өзім ішім пысыңқырап отырған едім. Кәмшат бір қызметтесінің туған күніне кетті. Келіп те қалар, деп Еркін әлі үйреніспеген Күлшираға барынша ықылас көрсетіп, қолынан ұстап жоғары шығарды. Дастарқанның бұларды әдейі күткендей әзірлеп тұрғанына Әлімбек те риза болып қалды. О, мына үлкен әзірлі дастарқан ғой, қалай реттеп қойдың бәрін табан астында, деді Ақжарыла күліп. Ұл бар, қыз бар, жұмсайтын, соларды жұмсадым. Ертең сендер де біздей болып, Алла қаласа ұлды қызды болып, рахатын көресіңдер, деді Еркін оларға. Айтқаныңыз келсін, айтқаның келсін, деп Күлшира мен Әлімбек қатарласа тіл қатты. Енді Күлшираны өзіміз арнайы шақырамыз, үйді көрсетеміз деп жүргенде өздерің келіп қалдыңдар. Оқасы жоқ, алда олда бола жатар. Осы кездескенімізге деп бір вискиден екеуміз тартып жібермейміз бе? Күлшираға іштеп айтпаймын, деді Еркін, бардың ішінен бір әдемі құтыны алып жатып. Жарайды, сөйтсек сөйтейік, көңілді қайтармаймын, тек бір рет қана болсын, деді екі дос стаканын соғыстырып вискиден алып қойып. Балалар бізбен отырып тамақ ішпей ме? Деп Күлшира осы үйдің балаларына алаңдағандық білдірді. Олардың тамақтары тоқ, өздері қазір әрқайсысы өз бөлмесінде. Үлкендердің сөзін тыңдағанша сонда болар бергендері дұрыс, деді Еркін Күлшираға. Осы кезде есік сыртынан келген Кәмшат дәлізде бөтен аяқ киімдерді көрді де, және үйде адамдар барын біліп, аяғын ептеп шешіп, бұл кімдер болды екен, мен жоқта келген деп, есік сыртынан тың-тыңдай қалды. Дастархан басында Еркін отырған үшеуі әңгімелерін жалғастыра берген. Еркін Күлшираның ұзатылу тойында әне бір сары шашты қыз бар еді ғой, есіңде ме? Екеуің қайта-қайта билеп едіңдер. Аты кім еді? Күлшира айтшы. Меруерт дейсің бе? Иә, Меруерт. Осында жұмысқа ауысыпты. Күлшираның нағашысының қызы екен. Енді сол қызды үйге шақырамыз. Кәмшат екеуің сонда келіңдер. Өзі тұрмысқа шықпаған қыз көрінеді. Осы қаладан енді маған жігіт тауып беріңдер деп әзілдеп қояды маған. Мана сөзді есіктің сыртынан естіген Кәмшат жұлқына есікті ашып ішке кіріп келді. Мадам Кәмшат, біз келіп қалдық. Күйеусіз кеш мезгілінде қайда жүрсіз қыдырып, деді әзілдей Әлімбек орнынан түрегеліп, құшағын жая ұмтылып. Қазір өзің сияқты еркектер жас қызға көз сала бастаған жоқ па? Біз сарғарын бәйбішелер, содан кейін бөлекше қыдырамыз да. Солай емес пе, Еркін? Неге үндемей қалдың? Деді көзі ежірейген күйеуіне. Так, тұра тұр, Кәмке, үйге бұрын есікті аттамаған қонақ келіп отыр. Байқап сөйлеу керек. Давай, тез киіміңді ауыстыр да, мына шайыңа ие бол. Мен сенің орныңды жоқтатпай, балаларды жұмсап, мына дастарханды жайып қойдым. Тезірек кел. Қалған сөзді екеуміз сосын оңаша қалғанда жалғастырамыз, деп Еркін әйелінің нені меңзеп отырғанын алты қырдың астынан біліп, сыпайылыққа шақырды. Осы кезде Күлшира күйеуінің құлағына сыбырлады. Шамасы, кетейік шұят қой деген болу керек. Қой алма, сендер Кәмшат екеуің әлі-ақ үйренісіп кетесіңдер. Бұл Кәмшатқа бар ғой, жететін әйел жоқ. Еркіннің бағына жаралған әйел. Қонақ күтісі, ас дайындауы, сосын бар ғой, әсіресе кондитерлік шеберлігін айт. Торт дейсің бе, құймақ дейсің бе, құдай-ау істемейтін бәлеш жоқ. Сен осы Кәмшаттан бәрін үйрен. Әй, киім тігетін шеберлігін айтпадың ғой, деді осы кезде Еркін де әйелінің қабағының қыртысы жазылсын деген оймен даусын қаттырақ шығарып. Иә, онысы бар екен-ау, общым бар ғой, біздің Кәмшат 10 саусағынан өнер тамған әйел, деп сөзін жалғастыра берген Әлібекті арт жақтан келген Кәмшат тоқтатты. Қоя ғой шенді, өтірік майын тамызып айта бересіңдер, сөзді мөлдіретіп айтқанда тілдерінде сүйек жоқ қой Еркін екеуіңнің. Біз расын айтамыз Кәмшат, дегенде Еркін мен Әлібектің даусы қосарлана бірден шығып кетті. Мақтаған сөзді кім жек көрсін? Кәмшат әзірге сыр білдірмеуге тырысып, үйге келген қонақтарға қайдан келе жатқандарын сұрады. Еркіннің өзі жоқта айтқан сөзін тірілтіп, Күлшира екеуін арнайы үйге көруге шақырғалы жүргендерін де айтып өтті. Бұл сөзіне Еркін де қуанып қалды. Жас ерлі-зайыптылар бұдан соң көп отырған жоқ. Қой, жолай өтіп бара жатып кіріп кетеміз деп көп отырып қалдық. Сендердің мазаларыңды алғым келмеді. Кешіріңдер, дем алыңдар енді, деп дастархан басынан тұра бастады. Олар есіктен шығар шықпаста Кәмшат екі бүйірін таянып Еркінге тап берді.
Менің бар ғой, ойлап жүргенім дәп келді. Жолдасың соқыр болса, бір өзіңді қысып жүр деген мақал бар емес пе? Сенің досың жас қызға үйленіп еді, сенің де көңілің бұзылып жүр. Мен жаңа есіктің сыртынан естіп қалдым. Осы қалаға маған жігіт тауып беріңдер деп келіп жатқан қыз кім? Айтшы, сендер ана жақта тойда әбден билепсіңдер ғой. Сол қыз мен білсем, сен үшін келіп отыр қалаға. Бітті. Мені ақымақ еткің келе ме? Жұрт көзінше көлгірсіп, анаған шебер, мынаған шебер деп өтірік мақтағаның керек емес. 15 жыл бірге тұрдым. Енді сендей құбылмалы адаммен бірге тұра алмаймын. Саған рұқсат бар, кімге кеткің келсе, соған кет. Сол танысқан сары шашты қызыңа. Аттың сыры иесіне мәлім деген. Еркін дәл қазір Қамшатқа бір нәрсені түсіндірудің пайдасыз екенін біліп, төсегіне барды да жатып ұйықтап қалды. Ертеңіне жексенбі, ұйқысын қандырып оянса, ас бөлмесінде ұл мен қыз шай ішіп отыр. Мамаларың қайда? Деді Еркін балаларына. Қызы қолына бір қағаз ұстатты. Қағазды алып қараса, үлкен әріппен айдақ-сайдақ жазылған Кәмшаттың қолы. Мен Алматыға көктем санаторийіне кеттім. Сенің өзіңді де көргім келмейді, өтірік сөзіңді де естігім келмейді. Балалар өсті, енді бізді түсінеді. Ана сары шашты қызыңмен емін-еркін бола бер. Сен үшін келген екен осы Қарағандыға. Мені еш нәрсе түсінбейді дейсің бе? Мен бәрін білем. Маған телефон соқпа, мен бәрібір жауап бермейін. Балаларға өзің ие бол. Пап, не болды сіздерге? Мамам қатты ренжіпті ғой. Сары шашты қызы не сізге айтқан? Деді қызы бірінші болып Еркінге сұрақ қойып. Ей, сенің шешеңде айта береді ғой қызғанып. Жарайды, мамаң шамалы уақыт санаторийде бойын жазып келсін. Мүмкін шаршаған шығар. Деп Еркін Кәмшаттың бұл жолғы әрекетінің мүлде сорақы екенін білсе де, балаларының алдында елеусіз нәрсеге айналдырып ештеңе деген жоқ. Алматы қаласының 2-ші вокзалынан пойыздан түскенде такси деп тұрған жерге келіп Кәмшат, көктем санаторийіне қайсың апарасың деп сұрақ қойғаны сол еді. Жан жақтан дауыстар. Мен деп қосарлана шықты. Қасыңызда өзге біреу бар ма? Әлде өзіңіз бе? Деп сұрақ қойды шет жақтан бір жас жігіт. Көрікті екен, үстіне әдемі джинси шалбар мен костюм киген. Өзіммін, қанша аласыз? Қазірден ашып айтыңыз, деді Кәмшат. Мен ол жаққа дейін таксидің құнын жақсы білем. Сырттан келген адам деп алдайым деп ойламаңыздар. Ол жерде менің әпкем тұрады, жиі келемін. Сондықтан артық еш нәрсе маған қазір айтпаңдар. Өзіңіз әдемі келіншек екенсіз, соншама не болды сізге? Біздің осы тұрған бәріміз сұлу келіншектерді апар деген жеріне тегін апарып тастаймыз. Алаң болмай отырыңыз. Жүгіңізді мен көтерейін, деді жаңағы көрікті жігіт еркінсіп Кәмшатқа. Тегін апармай-ақ қойыңыз, ақыңызды төлеймін. Бірақ артық айтып алдау болмасын, деді Кәмшат. Нықтап айтып қоймаса болмас деген оймен машинаның артқы орындығына жайғасып отырып. Рөлге отырысымен такси айдайтын жігіт алдындағы айнаны Кәмшат еркін көрініп отырсын дегендей бұрыңқырап қойды. Таныс қойық, менің атым Талғат, осы Алматыда тұрамын, деді. Сіздің есіміңізді білгім келеді, деп. Мен сізге жай бір реттік жолаушымын. Таныстық мүлде керек емес шығар. Қазір санаторийден түсіп қаламын. Болды, не үшін танысамыз? Меніңше оның қажеті жоқ, деді Кәмшат, бірден қолын ұсынған ер адамға елп ете қалмайын деп бетін қайтарып. Қазақта мақал бар ғой, жүздің түсін білгенше, бірдің есімін біл деген. Онда таныспай-ақ қояйық, қалауыңыз білсін, деді жігіт Кәмшаттың ығына жығылып. Сөйтті де тағы сұрақ қойды. Көп күнге келдіңіз бе? 10 күн, тура 10 күн боламын. Осы 10 күн ішінде сіз Алматының еш жеріне бармайсыз ба? Оны әлі шешкен жоқпын, дем аламын, содан соң ойластырамын. Кәмшаттың аузынан шыққан әрбір сөзді дік етіп, әлде кіммен ұрысып тұрған сыңайына шықты. Оны өзі аңғарған жоқ. Сіз меніңше үйден біреуге немесе бір нәрсеге ашуланып шыққан сияқтысыз. Егер дәл таппасам кешіріңіз. Иә, оны қайдан білдің? Дәл солай. Күйеуіңізге ашуланып шықтыңыз ба? Немене, сіз мені зерттеп отырсыз ба? Осы әйел көрсе, өз қалпынан өзгеріп, не болса соған жабысып тұратын еркектерді қаламаймын.
Біздің жаратылысымыз сондай ғой. Әдемілерге қызғамыз, сосын жабысқымыз келіп тұрады, деп күлді жігіт айнадан Кәмшатқа қарап. Сонымен сіз күйеуіңізге ашуланып шығып, бүкіл ер адамға ашу шақырып отырған жоқсыз ба? Кәмшат үндеген жоқ, естімегендей отыра берді. Сіздей әдемі келіншекті неге ашуландырды екен, Әй, елді дұрыс бағаламаған адамды жаным жек көреді. Сізде менің күйеуім секілді бір кездескен жанға мақтауды аямайды екенсіз. Мені қайдан білесіз, қандай адам екенімді? Мүмкін жаман әйел шығармын. Олай деп айтпаңыз. Сіз нағыз тамаша әйелсіз. Сыртқы сұлулығыңыз өз алдына, сіздің ішкі жан сұлулығыңызды мен бірден сездім. Жігіт айнадан Кәмшатқа қарады. Осыдан кейін диалог тоқтады. Екі жақта үнсіз қалды. Мына жігіт жаман емес секілді, деп ойлады Кәмшат. Мына әйел жақсы әйел сияқты, деді жігіт ішінен. Бірақ менен сәл үлкендеу болар. Жасында тұрған не бар? Курортқа күйеуіне ашуланып кетіп қалса, ақшасы көп, жағдайы жақсы біреудің ерке әйелі болғаны ғой. Міне, сіз айтқан жерге келіп те қалдық. Егер қалада жұмысыңыз болып, такси шақыратын болсаңыз, мені шақырыңыз. Апарып салып тастаймын. Мына менің телефоным, деп жігіт өзінің телефон номері жазылған қағазды ұсынды. Мен сізге қанша төлейін қызметіңізге, деді Кәмшат сөмкесін ашып, әмияннан ақша шығара. Еш нәрсе төлемейсіз. Сіз менімен танысқыңыз келмеді ғой. Мен сол үшін сізге риза болдым. Жақсы әйел екендігіңізді көрсеттіңіз. Менің сізге осы қалаға келгеніңіз үшін ыстық ықылас білдіргенімді есептеңіз, деді Талғат. Ой, жоқ болмайды. Мен сізге тегін әкел деп айтпадым. Алыңыз, жарайды. Алмасаңыз мұнда қалдырам, деп Кәмшат орындыққа ақша қалдырды да. Менің атым Кәмшат болады, деп қолын жігітке созды. Міне енді дұрыс болды. Мен қажет болсам маған телефон соғыңыз. Егер мен сізге телефон соқсам, қалай болады? Маған қатты ұнап қалдыңыз. Мүмкін сіз осында болған күндері асықпай, кеңірек сөйлесіп, сырласып дегендей, бірге шай ішуге шақырсам, қалай қарайсыз? Кәмшат бірден жауап беруге ыңғайсызданды. Бірақ та еркін басқа қызбен бірге болғанда мен неге бола алмаймын? Ол жас қызбен болса, мен де жас жігітпен болайын. Мына жігіттің өзі маған қол созып тұр деп ой басына келе қалды. Жарайды, мен бұған кейін жауап берермін. Алдымен орналасып алайын. Сізге көп рахмет, деп қоштасты Кәмшат. Кәмшат санаторийге келген соң өз сөзіне өзі тұрып, еркіннің соққан телефонына жауап берген жоқ. Ұлы мен қызына да анасы болып, мен кеткен соң жағдайларын қалай деп бірден хабар білмеді. Ал еркін болса, үй жағдайы мен жұмыс жағдайы арасында жүріп, алғаш рет телефонына жауап бермеген соң, көп күн емес қой, ашу басылған соң, үйге қайтар деп қайра телефон соқпады. Кәмшат неге екені белгісіз, санаторийдің сан алуан емін алуға құлық болмады. Ертемен тұрып асханаға да барған жоқ. Ұйқысы қанғанша ұйықтап, сол жерде косметологтардың қызметін алып, бет-жүзін әрленді. Қасы көзін бояды, кірпігін ұзартты. Кәмшаттың бұрында әдемі өңі одан сайын жасарып көрінді. Бөлмеге келіп үйден алып шыққан көйлектерінің бірін киіп көріп тұрған. Дәл сол сәтте өзімін да таксимін деп әкелген Талғат звондады. Мен сізге келіп тұрмын. Егер уақытыңыз болса, қалаға шығуға қалайсыз? Сіздің баратын жеріңіз болса апарайын. Егер ондай жоспарыңыз болмаса, мен сізді өткенде берген уәдем бойынша бір жерге оңаша шай ішуге шақырайын, деді. Кәмшат қуанып кетті. Ой, сіз жұмыс істемейсіз бе? Уақытыңызды бекер бөлдіңіз, дей бергенде ар жақтан жігіт сөзін бөлді. Сіз осында Алматыда жүргенде, менің басты жұмысым сізге қызмет ету. Басқа жұмыстар күте тұрады, деді. Шын ба? Деп наздана тіл қатты Кәмшат. Шын, әрине, шын. Оны дәлелдей аламын. Тек өзіңіз бірге шығыңызшы бүгін менімен. Онда күтіңіз. 10-15 минуттан соң шығамын, деді Кәмшат. Үстіндегі көйлектен басқа тағы бір көйлекті киіп көрді. Ол да әдемі көрсетті. Осы көйлекпен шығайын деп шешпестен үстіне қарады.
аяғына бір біз өкше туфли киді. Қолына жеңіл ақ сөмке ұстады. Жұмысының үстінде үнемі ақ халат киіп жүретіндіктен бұрынғы келбетінен бүгінгі түрі басқа көйлек киген соң ба өзіне өзі басқаша тартымды әрі жас көрінді. Сөйтіп түзу балтырлы аяғын тықылдата басып санаторийдің алдына шықты. Қолына бір букет қызыл гүл ұстаған Талғат Кәмшатты алдынан қарсы алды. Үстіне ол да басқаша киім киіпті. Жарасы тұр өзіне, айтары жоқ, өте сымбатты жігіт. Міне, мына гүл сізге, деді Талғат Кәмшатқа. Кәмшат риза болып қалды. Сізді нағыз қор қызы дерсіз, бүгін тіпті сұлусыз, деп Талғат өзінің шын сүйіспеншілігін білдіріп те қойды. Ал кеттік пе? Қайда барамыз? Сіздің жоспарыңыз бойынша ма, әлде менің жоспарым бойынша ма? Деді машинаға отыра бергенде Талғат Кәмшатқа қарап. Сіз гүл әкелгенсіз, бүгін сіздің жоспарыңыз бойынша болсын, деді Кәмшат. Міне, дұрыс болды. Бүгін ауа райы да жақсы болып тұр. Бірақ түстен кейін жаңбыр жауады деп хабарлағаны бар. Бізде Алматыда жақсы адамдар келгенде күнде осылай күн ашылып тұрады. Қазір көрдіңіз ғой, жарқыраған күн көзін. Сізге Көктөбе жаққа жаңадан ашылған бір кафені көрсетемін. Таяуда ғана іске қосылды. Сіз екеуміз бірінші соған барып шәй-пәй ішеміз. Алматының ең жоғары жағынан таза ауа жұтып, төменге қараймыз, қыдырамыз, әңгімелесеміз, машинаны бір жерге қоямыз. Маған сіз бүгін ерекше бақытты сыйлап отырғаныңызды білмейсіз ғой. Мен қазір өте бақытты жан болып келе жатырмын. Алатаудың төбесіне төбем жетіп қалғандай ма, солай сезінемін өзімді, деді Талғат толғаныспен. Шыным екен, жоқ әлде өтірігім екен. Осы Алматыны менен басқа әйел құрып қалғандай мен төңгіріктеген несі? Сенейін бе, сенбейін бе? Өзі болса көрікті жігіт, үйленген шығар, әлде ажырасқан біреу ме? Менен жасы кішілеу ме қалай? Неғып мені көріп жабыса қалды? Басқа сыры бар ма? Деп ойлап үлгерген жоқ. Талғат артына жартылай бұрылып тағы да тіл қатты. Кәмшат, мына нәрсеге келсек шекеміз. Сіз менен сұрамаңыз, отбасым бар ма, жоқ па? Мен сізден сұрамайым. Біз екеуміз ғанамыз. Мен айттым ғой сізге кеше бірден, сізді өте жақсы көріп қалдым деп. Сондай-ақ сізде маған көңіліңіз мүлде теріс болса, бүгін бірге менің жоспарым бойынша шығуға келіспес едіңіз. Солай ғой, олай болса, бүгін сіз және мен, басқа ешкім жоқ, ортаға ешкімді араластырмаймыз. Келістік қой, деді Кәмшатқа. Келістік, деді Кәмшат. Сіз мен ойлағандай өте ақылды әйелсіз. Талғат сол қолына рульді беріп, оң қолымен артқы салондағы Кәмшатқа қол созды. Кәмшат та оған қолын берді. Талғат Кәмшаттың саусақтарын ұзағырақ ұстап қысты. Олар Көктөбеге келгенде бағанағы ашық күннің көзі бұлттанып, биік Алатау басынан ақшулан ақ бұлттар әлдеқайда асқақтықтай үдере көшіп бара жатты. Тау бөктерінің самал желі кеудеден тынысын аша түскен. Бұл керемет табиғат құбылысына Кәмшат сүйсініп, Көктөбеге келгеніне риза болды. Алысырақ табиғат аясына жүруге аяғына киген біз өкше туфли ыңғайсыз болғандықтан, Талғат екеуі жүргіншілер қызықтап жүретін тротуардан әрі аса алмай, тау бөктерін тамашалап, әрі-бері қол ұстасып жүрді. Мен сізді судай жаңа кафеге шақырамын. Дастархан мәзірі алуан түрлі. Кафеде отырып шәй ішу ішкен соң бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз, деді Талғат қатар келе жатқан Кәмшаттың саусағынан еріне апарып сүйіп. Кәмшат қарсылық білдіріп саусағын тартып алама деп ойлаған, бірақ олай етпеген соң екеуі ғашықтардай қол ұстасқан күйі кафеге кірді. Сол кезде сыртта асыр-түсір жаңбыр құйып берді. Сырттағы қыдырушылар сықылықтай күліп, кафеге бірінен кейін бірі келіп, су болған киімдерін сілкіп-сілкіп. Енді мына жаңбыр басылғанша кафеден амалсыз бір нәрсе ішуге тура келеді, деп жатты бір-біріне. Талғат Кәмшатты ең төр жақтағы арнайы оңаша дайындалған дастарханға келді. Сыртта жаңбырдан қашып тығылғандардың ешбірі бұлардың қасына маңайламады. Кәмшат өте талғаммен әрі бай жайылған дастархан мәзірін көріп аздаптан қалды. Сөйте тұра сыр берген жоқ. Мынаған қаншақша шығындалды. Оны әйелі білмейді екен. Сонда бұл ақшаны қайдан табады? Еш нәрсе сұрама, деді. Өзі жас, әр көрікті жігіт. Мен мұндай қымбат тұратын жаңа кафеге шақырғанын қаламадым. Ал бұл сыйдың қайтарымы қалай болмақ?
бүгін бірге болайық десе ше, қалай мен ол ұсынысты қайтарамын? Қайтармай келіссем ше, онда мен кім боламын? Еркіннің көзіне шөп салған боламын. Ал еркін ше, еркектерге бәрі бола береді. Ал біз әйелдерге неге болмайды? Мүмкін ана сары шашты қызбен мен жоқта қуана-қуана кездесіп жүрген де шығар. 2 күн болды. Маған өзі телефон жалған жоқ. Демек, менің бұл жаққа қарай кеткенім оған өте қолайлы болды, деп ойлап отырды ішінен. Кәмшат, сіз мына сусынға қалайсыз? Аздап алып отырсақ болады ма екеумізге? Екеуміз бүгінгі демалысымызды жақсы өткіздік. Тереңірек таныстығымыз үшін, деді. Әсем құтыдан қызыл түсті шарапты қылдырықтай рюмкаға сыздықтата құйған Талғат. Жалпы менің әуестігім жоқ, бірақ кейде туған күн кештерінде аздап ерін тигізетінім бар, деді Кәмшат. Мүлде ішпеймін десем сенбейтін шығар деп. Айттым ғой, мен сізді дұрыс таныдым деп. Жалпы әйелдерді мұндайға әуестігін өзім де қаламаймын. Бірақ қазір өркениет құлашын кең жайған уақытта аздап ерін тигізгеннің айыбы болмас деп ойлаймын. Мен де әуес емеспін. Сіз үшін жасап отырмын осыларды. Рас, олай болса екеуміз де аздап қана ерінге тигізіп пе, жоқ тәбетпен бе алып қояйық, деп Талғат рюмкасын жоғары көтеріп. Сіз үшін, жаңа таныстық үшін деп екеуі аздап алып қойғандай болды. Алда тұрған салқындатылған тағамның әр түрінен Кәмшат дәм татып. Сіздің талғамыңыз жоғары екен. Дастархан мәзіріне тапсырыс бергеніңізден байқап отырмын. Көп рахмет. Тағамдар өте дәмді. Бұл жерге мендей әйел затымен жиі келесіз бе? Деп сұрақ қойды Кәмшат. Содан соң бірден. Неге? Солай ойлайсыз? Менің достарым көп. Солармен келемін. Қызметтестер бар. Олармен де келетін жағдайлар болады. Қысқасы, кездесулер болса, осында келгенді өзім ұнатамын, деді Талғат. Бұдан әрі Талғат бала күнгі бір қылықтарын еске түсірді. Кәмшат та сол тақырыпты өзі туралы айтты. Сөйтіп отырғанда кеш қоюланғаны байқалды. Далада бағанағы жаңбыр да нөсер де дерсің, биік шатырдан терезе бойына тамшылаған жаңбыр шелектеп құйылып жатқандай. Найзағай жарқ-жұрқ етіп ойнағанда тура төбелеріне түскендей болады. Кәмшаттың зәре құты қалмады. Талғат Кәмшаттан қазір келемін деп шығуға рұқсат сұрады. Кәмшат та осы сәтті пайдаланып айнаға қарап, өзінің винодан бал-бұл жанған түрін көрді. Енді күн кешкіріп қалды. Санаторийге қайту керек. Мына нөсер қашан басылар екен түге, деп ойлады. Сол кезде Талғат Кәмшаттың сырт жағынан келіп, иығынан қолын сала. Кәмшат, тоңазып қалдыңыз ғой. Мына жерде бір оңаша бөлме бар, жылы. Салқындап қалсаң душы, ваннасы бар дегендей. Бәрі әзір. Егер сіз қарсы болмасаңыз, шамалы сонда оңаша ғой, диванда отырайық. Сізге санаторийге сағат 23:00-ге дейін барсаңыз болады емес пе? Қатты нөсер басылсын, теледидар көрейік, тынығайық, қалай қарайсың, деді. Жарайды деп келісті Кәмшат. Өйткені мына жігіттің көзге байқалмайтын сиқыры бар ма, қолы иығына тигенде бойынан әлдене күш кетіп, құшақтаса тура құшағына құлай кететіндей сезім пайда болды. Кәмшаттың бұл сезімін Талғат байқамады ма, жоқ, өзіне де сондай сезім туды ма? Кәмшатты отырған орындығынан дереу көтеріп алған күйі жапсардағы көзден таса жабық тұрған бөлмеге әкелді. Қымбат бағалы төсек жапқыштың үстіне Кәмшатты отырғызды ма, жатқызды ма, өзі де аңғармай қалды. Екеуі шешінер-шешінбестен аймаласа кетті. Бұдан кейінгі оқиға екі жақтан да саналы түрде іске асып жүре берген. Көптен бері осындай ыстық ықыласты сезімге берілмеген Кәмшат төсек ләззатына құмарланып, барынша ықыласты болды. Жігіттің тамағынан, ерінен жеткен ып-ыстық лебі шарап буынан да артық, әрі өзін мас қылып, Талғатты өзі жібермей құшып сүйе берді. Жас келіншектің өзіне магнитий тартылғаны Талғаттың құмарлық нәпсісін қоздыра түсіп, буындарындағы Кәмшатты көпке дейін босатпағаны, екеуі де бейне өзге бір әлемде жүргендей сезініп, бір-біріне барымен ашылды. Жігітте мүлде ес қалмағандай еді. Мен өз іздегенімді таптым, жаным. Мен сені ешкімге де бермеймін. Сен енді тек менікі ғана боласың, дей берді арасында ынтыға күбірлеп Талғат.
Мен де сені ешкімге бермеймін, деп жауап қатты Кәмшат. Бір-біріне қабысқан екі тән ұзаққа дейін ажырамады. Ажыраса да қайта-қайта бір-бірімен қауыша берді. Сол күні уақыттың қанша болғанымен екеуі де есептеспеді. Таң саз бергенде Алатаудан нөсер де басылды. Бұлар да құшақтасқан күйі қалың ұйқыға кетті. Кәмшат еркінмен бірге тұрған уақыттан тізбелеп көз алдына бәрін елестетіп көрді. Ерлі-зайыпты қатынасқа анығында төсекке еркінмен үйлесімдік болмапты. Төсек бақытын тек Талғатпен сезінді. Он енді бір сәтке көрмесе сағынатын күй кешті. Аз ғана күнде, мүлде аз уақытта өзгеше бақытты сезінді. Өзінің ісіне қылығына еш өкініш білдірмеді. Көктем санаторийіндегі 10 күндік мерзім аяқталды. Қосымша ақша төлеп, Кәмшат тағы 2 күн ұзартты. Талғат екеуі Кәмшаттың санаторийдегі жеке бөлмесінде әлденеше рет кездесті. Талғат бір күні өз пәтеріне шақырды. 2 бөлмелі пәтер мұнтаздай таза, барлық зат орындарында, қойылған жиһаздар да шетелдік дүниелер. Ас үйде жүрген мосқалдау әйел дастархан жайып дайындаушы болушы еді. Талғат пен Кәмшат келген соң ол да шығып кетті. Кәмшат бұл кім деп сұрамады. Пәтер Алматының ең көрікті жаңа ауданында орналасқан екен. Терезе жаққа қарап тұрып, Крутой тұрады, Крутой жүреді. Кім болып жұмыс істейтінін сұрасам, ренжітіп алам ба? Бастағы келісім бойынша үндемей қойғаным абзалау деді. Талғат та Кәмшат жағынан ештеңе білгісі келмеген жайда жүрді. Екеуі қайда болса да жаңа ғана қосылған жұптай тек төсектегі жан рахаттарына берілумен болды. Кәмшат санаторийдегі мерзімі аяқталғаннан кейін демалыстың соңғы күні киім-кешектерін сөмкеге салып жинақталып жатқанда бөлменің есігі ашылды. Әдетте Талғат осылай келетін. Қуанып есікке жетіп барып еді, есік сыртында көзінде көзілдірігі бар, басына ақ шляпа киген, аппақ юбка костюмды салиқалы сымбатты сұлу әйел тұрды. Ол есік ашқан Кәмшатқа аса ізетпен кіруге бола ма деп рұқсат сұрады. Осы әйелді қайда көрдім деп Кәмшат ойлап үлгерген жоқ. Ішке кірген сымбатты әйел: мен Талғаттың анасы едім, есімім Гүлсара Мәжитовна деп қолын берді Кәмшатқа. Кәмшат күтпеген бұл кездесуге қобалжып қалды. Сөйтсе де білдірместен орындық ұсынып: отырыңыз Гүлзара Мәжитова, деді кеңседегі қызметтестерге ұқсап Кәмшатта. Сөйтті де кереует үстіндегі қобырап жатқан сөмкеге салғалы жатқан киімдерін әрірек ысырды. Неғып келді екен маған бұл кісі деп ойлап үлгерді. Сен мені кешір Кәмшат, бұл ісіме. Мен Талғат екеуінің араларындағы жағдаймен хабардармын. Ұлым маған сен келген уақыттан бергі кездесулерінің бәрін айтты. Әнеу күні үйге келдің ғой, асхана қызметшісі болып көріндім бе? Сендер оңаша отырсын деп шығып кеттім. Талғат сол жолы сені маған сырттай таныстырғысы келген еді. Сенің күйеуің бар болар, балаларың да бар шығар. Солай ғой шамасы. Талғаттан жасың үлкендеу деп топшаладым. Ол еш нәрсе емес. Иә, біз Талғат екеуміз де жас сұраспадық. Тіпті еш нәрсе артық бір-бірімізден сұрамауға алдында келіскенбіз. Иә, рас, мен Талғаттан үлкенмін. Биыл 36-ға шығамын. Менің күйеуім және бір ұлым, бір қызым бар. Осылай десе де Кәмшат қатты қысылды. Мен сені Кәмшат талқыға салуға келмедім. Қазір уақыт солай ма, өмір басқаша. Екеулеріңнің араларыңа түскім келмейді. Бірақ сен бір шындықты білсін деп келіп отырмын. Одан әрі өзің білесің. Рас, ұлың, қызың бар. Отбасылы әйел екенсің. Болған іс болыпты. Енді ақыл айта алмаймын. Менің балам аз күннің ойыншығы емес. Егер шын жақсы көрсең, мен айтайын деп отырған шындығым саған әсер етуі мүмкін. Егер шын жақсы көрмесең, менің ұлыма да саған да қиын болды. Менің жалғыз ұлым көзімнің қарашығы, бар тірегім, үмітім Талғат саған өлердей ғашық. Өзің байқаған шығарсың оны. Енді оның бетін қайтаруға болмайтын жағдай бар. Ол неврологиялық диспансерде бала жастан есепте тұрады. Эпилепсиямен ауырады. Мұндай ауру бар адамдар ауру ұстап қалғанда кісі шошытады. Соны білуің керек. Ал басқа уақытта көрдің ғой, есі бүтін, ойлау қабілеті жоғары. Біреуден артық болмаса кем емес. Жоғары білімді, университетті қызыл дипломмен бітірген, қызметіне де аса жауапты. Жай кезде көзге мұның бәрі байқалмайды. Оның бұл ауруы, оның қызмет етуіне, өзге адамдардай біреуді сүюіне кедергі де жасамайды. Талғаттың жүрегі таза, сезімі мөлдір. Білдің бе Кәмшат? Сен қандай отбасың? Ол қазір сенен бір минутта айырылғысы келмейді.
бермейді. Маған: мама, мен ол Кәмшатқа үйленемін, біз балалы боламыз, сен немере сүйесің деп қояды. Ал менің білгім келгені, отбасың бар әйел екенсің, енді не істемек ойың бар? Соны әдейі өзіңнен білгім келіп отыр. Кәмшат тосылып қалды. Айтарға аузына сөз жетіспеді. Сіз мені кешіріңіз, біздікі не дейтін еді? Жұрттарға кездесте беретін курорттағы уақытша роман емес. Мен де Талғатты шын сүйіп қалдым. Мен үйге барған соң күйеуіме айтып түсіндіріп ажырасамын деп ойлап жүрмін. Бірақ бұған шамалы уақыт керек. Балаларымның да маған қалай қарайтынын білмей дал боламын. Кәмшат осыны айта отырып, одан сайын әбіржіңкіреді. Тіпті өмірі біреудің алдында қысылып көрмеп еді. Қатты ұялды ма? Жоқ, мына келген Талғаттың анасының ерекше мысы басып кетті ме? Айтар сөзін кібіртіктеп қалды. Талғат үлкен мекемеде компьютер басқармасын басқарады. Интернет жүйесіне, жалпы бұл техника саласына өте жетік. Сенің отбасың туралы, күйеуің қандай қызмет етеді, сен қандай қызмет жасайсың, ұлың мен қызың жастары нешеде, жалпы сенің отбасың туралы мәлімет, ақпарат оның қолында жүр, деді Талғаттың анасы. Енді мені тыңда. Талғаттың біз берген тәрбиесі осындай. Онда дөрекі мінез жоқ. Марқұм әкесі де сондай мінезді еді. Жұртты да солай ойлайды. Егер оған дөрекілік көрсетсе, онда ол ешкімді аямайды. Психикалық жүйесі қозып кетеді. Соны ескерткім келеді саған. Содан соң Талғат саған еріп Қарағандыға барғысы келген. Мен оны тоқтатып отырмын. Мен де қатты сыйлайды. Сөзімді осы жолы тыңдаттым. Мен Талғатты сенімен бірге де, жалғыз да ол жаққа жібере алмаймын. Ал сенен өтініш, сен отбасыңа бұл жайды айтып, тезірек Алматыға кел. Талғат сенсіз күйзеліске ұшырап қалама деп қауіптенемін. Ұл қыздарыңды уайым етпе. Мен осында университетте профессормын. Ұл қыздарымның жағдайына алаң болма. Уақыт шамалы өткен соң Алматыға қасымызға алармыз. Кәмшат қандай қиын жағдай алдында тұрғанын бұл жолы сезген жоқ. Өзін Талғатпен өте бақытты әйел сезінген сезіммен анасын бөлмеден шығарып салды. Кәмшатты пойызға шығарып салған Талғат алдағы кездесулерінің жобасын сызып қолына берді. Күн сайын телефон байланысын үзбеу, бара салысымен ажырасуға өтініш беру, күйеуіне осы жағдайды жасырмай айтып, басына бостандық алу, егер бұл мәселе шешілмей созылса, басқа шаруалар жасауға кірісу керек екенін ескертті. Санаторийде болған жағдай Қарағандыға келген соң Кәмшатты көп алаңдатты. Талғат күн сайын Кәмшатқа телефон салып, іс барысын сұрап атты. Күйеуіңе айттың ба? Деді бір күн Талғат. Кәмшат табан астында әлі айтуға бата алмай жүргенін, балалар білсе оларға қалай түсіндіретінін білмейтінін айтты. Дұрыс жасамай жүрсің, деді Талғат. Мен мына жақта жарты сағат сенсіз жүре алмайтынды білген жоқсың ба? Әйтпесе мен сол Қарағандыға өзім барып, күйеуіңмен өзім сөйлесемін. Мұны естігенде Кәмшат мүлде шошып кетті. Талғат жаным, сәл ғана шыдай тұр. Бәрін өзім реттеймін. Бәрі келісіммен шешіледі. Тек аз ғана күн мұрсат берші, жаным, деп абыржып және анасы ескерткендей барынша сыпайы сөйлесті. Еркінде Кәмшаттың мінезіндегі көп өзгерістерді байқап жүрді. Санаторийден келген күннен бастап өзіне жат адам сықылды. Еркін жақындаса қолын қағып, себеп тауып жақындатпайды. Бұл бір. Екінші, бұрынғы көзін ежірейтіп кінәлап сөйлейтінін қойыпты. Керісінше, өзі әлденеге кінәлі адамдай тайсақтап, тура қарамайтынды шығарған. Еркінге мынаны ішесің бе, ананы жейсің бе деп елпілдеп қалған. Бұрындары сен жұмыс істесең, мен де жұмыстан келіп өлейін деп отырмын. Өзің ыста салсаң дайын тамақты бір нәрсен кете ме деп айқайлайтын. Телефон шылдырласа дірете қалады. Ал өзінің ұялы телефонын қолынан тастамайды. Әжетханаға барса да қолында жүреді. Мұндай қылықтар Кәмшатта бұрын болмаған. Келгелі бері сары шашты қыз туралы кінәлау мүлде ұмтылды. Аузына алмайды. Бұған не себеп болды? Мүмкін сол санаторийде біреумен байланысы болды ма? Еркін басына енді осындай жаман ой түсті. Бір күні таңертең жұмысқа жиналып жатып Еркін: Кәмшат, сенде бір өзгеріс бар. Мен анық байқап жүрмін. Ол не өзгеріс? Өзің айтасың ба? Жоқ әлде сен барған санаторийге сұрау салайын ба? Деді бір түрлі ашынғандай. Көп үнсіздіктен кейін мен басқаны сүйемін. Соған күйеуге шығамын. Сені сүймеймін, деді Кәмшат жас қыздардай. Мынадай жауап күтпеген Еркіннің тілі байланып қалғандай болды. Не дейсің, не айтып тұрсың? Деді бірден даусын көтере. Кәмшат теріс қарады. Залдан қыз шығып келе жатқан. Папа, неге айқайлайсың? Не болды тағы?
деді ол әкесіне. Сен қайра залға бара тұр, мына шешеңмен анықтап мен сөйлесейін, деді ақырын қызына. Қызы Жанат сырт айналды. Ал енді қайталап айтшы, кімді таптың? Кім ол сенің басыңды айналдырған? Ұлың, қызың бар, ұялмайсың ба мендей адамның басын таптауға? Ал сен айт, ол кім? Аты Талғат, ол сенен жас, ол алматылық, мен оны сүйемін, деп жаймен айтып тұрды да бірден қайра өзгеріп, все, басыңды қатырма. Кәмшат дауыс көтерді. Даже мен одан 2 қабатпын. Ал осы мына тыңдағың келгені ме? От тебя ухожу. Все. Дәл осы уақытта есік қоңырауы шылдыр етті. Кәмшат есікті ашып қараса, қолында гүлі бар Талғат тұр. Мен сені іздеп келдім. Таптым. Күйеуіңмен сөйлесуге келдім. Сен енді менікісің ғой, десін бірден. Бөтен адамның даусын естіп еркін шықты. Қолында гүлі бар жігітті көрді. Кіріңіз, босағада тұрмаңыз, кімге келдіңіз, деді еркін. Қатты ашуланып тұрса да, бөтен адамға сыпайылық танытып. Мен Кәмшатқа келдім. Солай ғой Кәмшат, біз екеуміз бір-бірімізді сүйеміз. Әлі айтпағансың ба күйеуіңе? Мен соны сезіп, өзім келдім айтуға. Құттықтаймын сендерді ғашықтар. Санаторийде хабарласпай 12 күн жүргенде осы боқпұрынмен романың болды ма? Мынауың жынды ма, сау ма өзі? 2 қабат болғаның осыдан ба? Еркінді қатты ашу қысып, Кәмшатқа бас салды. Талғат болса 2 қабат деген сөзді естіп, Кәмшатқа қуана қол созды. Шынымен бе? Сен менен 2 қабат болдың ба? Ура, ура деп балаша айқайлай берсін. Сен оған тиіспе. Ол менің балам. Мен адамға ұқсап келіп тұрмын. Кәмшат та менікі. Мен оны сүйемін. Ал сен оны қазір ренжітіп тұрсың. Бұл сұлу әрі ақылды әйел тек менікі. Мен осыны сізге айтуға келдім, деді Талғат өршеленіп. Мәс саған ендеше, мәс саған. Еркін жұдырықпен өзінен биіктеу Талғаттың ішін төпелей бастады. Еркін тиме, оған тиме, деп шырылдады Кәмшат. Осы кезде Талғаттың анасының сөзі тағы есіне түсіп. Талғатта қарап қалған жоқ. Әулетті 2 білегіне еркінді қыса ұстап тұрды да есік алдындағы еденге аямай дүңк еткізді. Содан соң басын көтерген еркінді туфлидің ұшымен тепкілей бастады. Екеуін қалай айырарын білмеген Кәмшат бірден асханаға жүгірді. Асханадан залға келді. Баласы Мұрат, мам, нешу, не айқайсыздерде, деп шешесіне қарап тоқтатқысы келген. Баласының қолын қағып жіберген Кәмшат гүл салынған хрусталь вазаны алды да есікке қайыра жүгірді. Еркін мен Талғат екеуі алма кезек жұлысып жатты. Кәмшат болса Еркіннің дәл шүйдесіне бар екпінмен салмағы ауыр вазамен қатты соқты. Еркін жерге бірден соқ түсті. Ерінен жылсыған қан көрінді. Кәмшаттың зәре құты қалмады. Істің насырға шапқанын енді ғана түсінді. Қасында Талғат Кәмшатқа жүр кетейік дей берді. Кәмшат Талғат та күйзеліске ұшырамасын деп, қазір жаным кетеміз, мүлде кетеміз. Көрдің ғой, скорый шақыру керек, оған көмек керек, дей берді, оны қорқытпайын деп. Кәмшат жедел жәрдемге телефон соқты. Мен күйеуімді өлтіріп алдым деп хабарласты, даусы дірілдей. Полицияда жедел жәрдемде келіп, жеткенше Еркін бұл дүниемен қоштасып жүре берді. Айып 2 адамға қатар тағылды. 30 жастағы алматылық Талғат Жантеміровке және 36 жастағы Кәмшат Айтмұхановаға. Екеуі бірігіп Еркін Айтмұхановты өлтірді деп жазаланды. Бұл істі қараған сот жүйке ауруымен, анығырақ қояншық ауруымен бала жастан ауырып, арнайы есепте тұратын Талғат Жантеміровтен тағылған айыпты алып тастады. Кәмшат Айтмұханова 8 жыл бас бостандығынан айыруға үкім шығарды. Әйелдер колониясына барған соң 6 айдан кейін Кәмшат ұл туды. Бұл сәбиді Талғаттың анасы Гүлсара Мәжитова менің туған немерем деп танып, өз қарамағына бағуға алды.